Түркістанда Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған халықаралық жиыны өтті. Ұлт ұстазын ұлықтаған конгреске бауырлас елдердің белгілі ғалымдары қатысты. Тарихи тамыры бір мемлекеттердің ғылыми танымдық бас қосуы түркітану ғылымына жаңа еңбектер қосып, төл мұраны толықтырады. Ғылым және жоғары білім министрлігінің ұйымдастыруымен Түркістан қаласында Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналған халықаралық түркітанушылар конгресі өтті. Түпкі тамыры бір тарихи өндес елдердің ресми жиынына мемлекет басшысы арнайы құттықтау хат жолдаған. Оны Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды оқыды. Құрметті қонақтар, қадірменді конгреске қатысушылар, келелі және қасиетті Түркістанға қош келдіңіздер. Сіздермен мен Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы аясында ұйымдастырылған осындай халықаралық түркітанушылар конгресіне кездесіп отырғанға қуаныштымын. Мынау әлемнің бірнеше елінен осындай іс-шараға бас қосып отырғаны біз үшін үлкен мәртебе. Бұның да бұндай іс-шараны ұйымдастыруына Түркістан қаласында өткізілуінде де үлкен мән бар, себебі өздеріңіз білесіздер, өткен жылы түркітілдес елдердің саммитінде осы Түркістан қаласы түрк әлемінің рухани астанасы деп сондай белгіленген болатын. Сонымен қоса биылғы жылы біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы іс сапарында осы Түркістан облысына жасаған осы Түркістан қаласына рухани және тарихи ордасы деп сондай мәртебе беру бойынша да ұсыныс берді. Қазір ол бойынша жұмыстар жалғасып жатыр. Ендіше мынау біздің президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлының құттықтау сөзін жеткізуге рұқсат етіңіздер. Құрметті қауым, баршаңызды халықаралық түркітанушылар конгресінің ашылуымен құттықтаймын. Қасиетті Түркістан жерінде өтіп жатқан алқалы жиын түркі жұртына танымал ағартушы ғалым, қазақтың біртуар перзенті Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойына арналып отыр. Бұл күллі түркі халықтары үшін айтулы оқиға. Бауырлас елдердің мәдениетін ғылым білім саласын дамытуға орасан зор үлес қосқан бәрімізге ортақ тұлғаларымыз аз емес. Соның ішінде Ахмет Байтұрсынұлының орны бөлек. Ұлт ұстазы атанған ахан түбі бір тарихы тамырлас елдер үшін аса құнды ғылыми танымдық мұра қалдырды. Сол себепті оны барша түркі жұрты құрмет тұтады. Әзербайжан, башқұрт, қырғыз, өзбек және түрк халықтарының белгілі ғалымдары бас қосқан бүгінгі конференция соның айқын дәлелі. Биыл Ахмет Байтұрсынұлының мерейтойы ЮНЕСКО және Түрксой деңгейінде өтіп жатыр. Елімізде және бірқатар шет мемлекеттерде ауқымды іс-шаралар ұйымдастырылды. Ахмет Байтұрсынұлы сан түрлі салада еңбек етті. Ол ағартушылық, ғылыми және қайраткерлік қызметімен тек қазақтың емес тұтас түркі халықтарының рухани дамуына зор еңбек сіңірді. Конгресс жұмысы табысты болсын, сіздерге зор денсаулық, бақ береке тілеймін. Ағайын елдердің бауырластығы нығая берсін. Қасым-Жомарт Тоқаев. Конгреске ЮНЕСКО бас директорының орынбасары 150 жылдық мерейтойға арнап бейне құттықтау жолдаған. Ал еліміздің ғылым және жоғары білім вице-министрі Ахмет Байтұрсынұлының 150 жылдық мерейтойы аясында атқарылған маңызды іс-шаралар жөнінде баяндама жасады. Тұңғыш ұлттық әліпби, алғашқы оқулықтар, азаттық құранын көтерген масса жинағы, барша алаштың баласын оятқан қазақ газеті Ахмет Байтұрсынұлының реформатор тұрға ретінде сипаттайтын зор тарихи қадамдар. Кеңестік кезеңде тұңғыш оқу ағарту министрі, академиялық орталықтың жетекшісі ретінде тарихи еңбектері елімізге білім және ғылым жүйесін қалыптастырудың жарқын мысалдары. Осы кезеңдерде Ахмет Байтұрсынұлы баулаған, одан тәлім алған қаншама азаматтар біздің рухани тарихымызға іргелі үлес қосты. Жалпы Ахмет Байтұрсынұлы мектебі оның дәстүрлі сан ғасырлық тарихымыздың ішінде ең үлкен тағылым арнасы болғанын баршамызға белгілі. Жиынға Қазақстан, Түркия, Әзербайжан, Өзбекстан, Ресей ғалымдары қатысып, мазмұнды баяндамалар жасап, ұлт ұстазының болмысын ашты. Ұлы атамыз Ахмет Байтұрсынұлы 150 жылына арналған жылды жариялады. Бұл деген сөз қазақ ойлау қабілетінің, қазақ тіл танымының, қазақ әдебиет танымының әлемдік деңгейде
бағалағанның себебі. Себеп, негіз себеп. Ахмет Байтұрсынұлы тіл біліміне, әдістемені, әдебиет танымын есептемегенде 5 үлкен жаңалық ендірді. Бірінші, ол позиция ұғымын кіргізді тіл біліміне. Екінші, дәстүр бойынша тілдің дыбыс жүйесі екіге бөлінеді, дауысты дауыссыз болып. Ол кісі үшке бөлінетінін көрсетті. Себебі бір дыбыс бір жағдайда буын жасайды, бір жағдайда буын жасамайды. Сонда оны сонант дейді. Бұл мұны Анкарада өтті, Стамбулда өтті, Парижда, Ташкентте, Алматыда, көп қалаларда, көп мемлекетте өтіп жатыр. Сонда себебі бұл кісінің ұлылығы өзінің ұлылық көрсеткішінде. Поливанов айтпақшы, Байтұрсынов гениальный, просто гениальный деп. Байтұрсыновты насихаттау үшін, оны терең үйрену үшін ең алдымен тек қазақ, түркі тіл білімін емес, Европа тіл білімін білу керек. Сонда біз оның мынау позиция ұғымын ендірген, фонема, дыбыстар жиынтығы ендірген, сонда ғана түсінеміз. Ал біз өзіміздің ауылымызда қалсақ, онда өзіміздің қазақ байша Ахмет Байтұрсынов болып қалып кетеді. Сондықтан бұл жүгіттеуде біз бұл мәселеде жаңағы әлемдік тіл білімінің деңгейінде, әдебиет танымының деңгейінде, әдістеме деңгейінде бұның қан орны бар, соған қарай бағалану керек. Бұны мен бүгін баяндамын айтам, Европаның да, ақштың да, Россияның да, Азияның да ғалымдары бұл мәселе үлкен баға беріп, үлкен баға беріп және бұны ұлылық деп көрсетіп кеткен. Сонда біз үгіттеуіміз бұл тек Байтұрсынов Өйткен Байтұрсынов репрессия болған емес, Байтұрсынов не істеп, оның мәні неде, соны көрсетуіміз керек. Ахмет Байтұрсыновтың мерейтойы жылында республика көлемінде, халықаралық деңгейде, өзіміздің елімізден тыс елдерде де көптеген ғылыми жиындар, конференциялар, симпозиумдар, дөңгелек үстелдер өтіп жатыр. Ахмет Байтұрсыновтың ғылыми еңбектерінің жалпы әдеби мұрасының барлығы жарық көрді. Бұл осы жылы атқарылған игі істер деуге болады. Ахаңды насихаттау, ахаңды таныту, Ахмет Байтұрсынұлының ғылыми әдеби мұрасын тану арқылы біз қазақ өзімізді өзіміз танимыз және елге, жұртқа, түркі әлеміне, бүкіл әлемге танытамыз. Осы бағыттағы бүгінгі өтіп жатқан халықаралық мына түркітанушылардың симпозиумы да осы бағытта атқарылып жатқан биылғы жылды қорытындылайтын үлкен шараның бірі. Бұл шараға осы әртүрлі елдерден, түркітанушылар, көптеген елдерден келіп жатыр. Ахмет Байтұрсынұлының еңбектерінің әртүрлі тілдерге аударылуы, ағылшын, түрік, орыс, басқа да неміс тілдерге аударылуы арқылы біз өткен ғасыр басында қазақтың осындай ірі тұлғасының, ірі ғалымының әлемдік деңгейдегі белгілі-белгілі әлемнің лингвист, әдебиет танушы ғалымдармен иық тірестіріп тең тұра алатын, тіпті кейбір ғылыми ойларды, кейбір осы көркем дүниелерді олардан артық жазбаса, бермесе кем түспейтін тұлғамыздың бар екенін танытамыз және біздің бүгінгі ғылымның жаңа деңгейге көтерілуіне, өсуіне, өнуіне Ахмет Байтұрсынұлының еңбектері кең жол ашады. Конгресс аясында Ахмет Байтұрсынұлының 12 томдық жинағының, таңдамалы шығармаларының 4 тілде әзірленген кітабының және өзге де ғалымдардың кітаптарының тұсаукесері өтті. Жиында Түрксойдың Ахмет Байтұрсынұлы медалімен және Қазақстан Республикасы ғылым және жоғары білім министрлігінің Ахмет Байтұрсынұлы ведомстволық төсбелгісімен Қазақстан, Түркия, Өзбекстан ғалымдары марапатталды. Сондай-ақ пленарлық секция отырысы ұйымдастырылып, Ахмет Байтұрсынұлы және түркі тілдерінің теориясы мен тарихы, сөз өнері, қоғамдық гуманитарлық ғылымдар бойынша баяндама жасалды. Арайлым Әпсағат, Рауан Тастанбеков, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.